Ақмола облысының ауыл шаруашылық мамандары биылғы астық бітік шықты. Бәрін жинадық деп сүйіншілегенімен Сағынтау, Зеренді және Бурабай аудандарының диқандары зар илеп жүр. Қарасында қалды, тықырға отырдық деп. Бірақ шенеуніктер сабырлы, үйткені алдын дәнді көп жинап алсақ та сақтай алмай шіртіп аламыз ғой. Табиғаттың тосын мінезі Ақмола облысында айналып өтпеді. Жаз бойы жауған жаңбырдың кесірінен диқандар биыл бұрақ науқанын кеш бастауды жоспарлаған, алайда кештен еш шапан. Қалыңғар биыл ерте түсіп, соның салдарынан техниканың тісі егінге батпай ақ қойды. Диқандар әуелі қазанның басында жауған қарменен қарбаласты. Көп ұзамай көктайғақ тұрып, қыстың қаһары алқапталды. Мұндай сәтте небір азулы деген шетел комбайндарының өзі қауқарсыз болып шықты. Кесірінен үш аудан астығының жартысына жуығы құрдымға кетті. Шаш етектен шығынға ұшырағандардың бірі Зеренді ауданындағы мына серіктестік. Майлы дақылдар енді биыл 496 гектар ектік деп жаңа айтып кеттім ғой, соның енді жартысы 50%-ға жақын далада қалды. Ол бізге әрине үлкен шығын, себебі оның егуіне қаншама шығын шығардық. Негізінен техникаға байланысты. Біздің тарапымыздан субсидия бойынша жанармай берілген. Алайда аз әрі сапасыз техникасы бар шаруашылықтар егіндерін уақытында жинай алмай қалды. 2011 жылы мол астық қамбаға сыймады. Шаруалардың артылған бидайды сақтайтын әрі кептіретін орындары болмай, өнім сырап қайналды. Содан бері мұндай нысандары өздері тұрғызып алған. Осылайша биылғы жинап үлгерген ылғалы басым астықты кептіріп әлек. Ал далада қалған дәнді өсімдіктерді мал азығына жарары деген үмітпен көктемде жинап аламыз деп отыр кейбір диқандар. Ерболат Әлекен, Азамат Амантай, Ақмола облысы.